Еріктілер Дина Нұрпейсова атындағы халықтық музыка колледжіне рояль сыйға тартты. Осыған орай білім беру мекемесінде аспапты салтанатты табыстау рәсімі өтті. Жиынға ұстаздар мен студенттер қатысты, толығырақ бейне материалда. Рояль фортепианоның бір түрі, ол кәсіби музыканттар үшін ең бағалы аспап, себебі музыка құралы көп жерден таптыра бермейді. Рояль көбіне концерттік шараларда қолданылады, дыбысы қатаң әрі анық. Колледж ұжымында бұл аспапты сыйға тартуға еріктілер ұйытқы болған. Басты мақсатымыз балалар жылы аясында жастардың шығармашылық қабілеттерін шыңдау, отандық музыка индустриясын қолдау, дейді демеушілер. Ила музыкальная академия утопуй рояль немецкого производства фабрики Шиммер. Колледжге неміс фабрикасының өнімі рояльды сыйға тарттық. Біз осы академиядан болашақ жұлдыздардың шыққанын қалаймыз. Біздің демеушілігіміз отандық музыка индустриясының дамуына зор септігін тигізеді деген үміттеміз. Бұл бастама жастар үшін үлкен қолдау, студенттердің шығармашылықпен еркін айналысуына мол мүмкіндік. Ұстаздар қауымында дән риза. Олардың айтуынша, бұл аспапқа сұраныс жоғары, алайда бағасы тым қымбат. Негізі біздерде енді аспаптар жеткілікті деп айта алмаймын, бар аспаптар, но мына аспаптың сапасы өте мықты. Кеше қолымызға тегеннен кейін жерде орнықтырғаннан кейін мамандар, пианистер қарап дыбысының сондай ғажайып тазалығын көркем деген асыл дыбыстың шығып тұрғанын біздер байқадық. Біздер өте ризамыз. Биылғы жыл енді елбасы Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы балалар жылы деп хабарлады ғой. Соған байланысты мынау жасалып отырған демеушілер жағынан қолдау деп түсінемін. Біздер өзіміздің үлкен-үлкен сондай ризашылығымызды білдіреміз. Ол кісілердің жасап жатқан жұмыстарына мықты табыс, істеп жатқан істеріне әрге сәттілік тілейміз. Біздің еліміздің осы Атырау аймағының жастарына осындай көмек бұл дейтін үлкен сыйлық болып тұр. Шара барысында студенттер жиналғандарға өз өнерлерін тарту етіп, қалың көпшіліктің қошеметіне бөленді. Енді бұл аспап кәдегасы болашақ өнер майталмандарының шығуына сеп болмақ. Нұрлыбек Бақталихан Таңатов, жаңалық қызметі.